Армысыздар, эфирде жеті күн ақпараттық сараптамалық бағдарламасы. Хабар студиясынан хабар жеткізетін мен Ринат Думанұлы. Аптада болған айшықты оқиғаларды ой електен өткізіп, түйіндейміз. Бұл аптада 190-ға жуық елдің делегациясы, оның ішінде мемлекеттер басшылары Токио төрінен табылды. Сакураның отанында император Нарухитоның ресми таққа отыру рәсім өтті. Әлем көз тіккен салтанатты шараға Қазақстанның тұңғыш президенті құрметті қонақ ретінде қатысты. Нұрсұлтан Назарбаевты Жапония премьер-министрі Синзо Абе арнайы шақырған болатын. Бұдан күншығыс халқының ел басына деген айрықша ілтипаты аңғарылады. Жалпы Қазақ пен Жапонның жақындығы өзіндік мазмұнға ие. Әуелі тағдырласпыз, одан соң мүдделеспіз. Олар да атом қаруының азабын тартқан, олар да ядролық қаруларға қарсы күресті күшейткен. Ал бұл істе Нұрсұлтан Назарбаевтың көшбасшылыққа ие екені белгілі. Жапония Қазақстанмен қарым-қатынасты арттыруға қашанда ниетті. Оны Нұрсұлтан Назарбаев пен Синзо Абэнің осы жолғы кездесуіндегі әңгіме ауаны да әйгілесе керекті. Одан бөлек императорды ұлықтау рәсімінің қарсаңында Қазақстанның тұңғыш президентіне Цукуба университетінің құрметті докторы дәрежесінің тапсырылуы да тегін емес сыңайлы. Елбасының құрметті қонақ болып барып, құрметті доктор болып қайтқан Токиоға сапарын Дархан Әбдуахит сабақтайды. Хейсей, яғни бейбіт өмір, Акихитаның дәуірі аяқталып, Нарухитаның тамаша үйлесімділік, Рейва заманы басталды. Жаңа императордың таққа отыру рәсіміне әлемнің 190 мемлекетінен делегация келді. Салтанатты жиында ел үкіметі арнайы шақырған Қазақстанның тұңғыш президенті мәртебелі мейман. Жапон елі әркез Нұрсұлтан Назарбаевты құшақ жая қарсы алады. Қос мемлекет қарым-қатынасы сонау 1994 жылдан тамыр тартады. Содан бері әріптестіктің аясы кеңейіп, байланыс бәсеңдеген емес. Арыстың тымақтастықтың негізі елбасымен император Акихитаның тұсында қалыптасты. Императордың таққа отыруы жапондардың таным түсінігінде қастерлі ұғым. 30 жыл бойы тізгінді қолында ұстаған Акихита 2016 жылы халыққа жолдауын жариялады. Сол жолдауда денсаулығымен жасын меңзеген сәттен ақ ашып айтпаса да жақын арада билікті мұрагері Нарухитаға беретіні белгілі болды. Әрине, тұтас халық үшін бұл маңызды оқиға. Акихита тұсында көп жақсылық істелді. Оның тақтан түсу туралы шешіміне құрметпен қарадық. Жаңа император да сыйлы. Өз халқына әркез қамқор болады деп ойлаймын. Биыл мамыр айында Нарухита ресми таққа отырды. Сол кезде халыққа 10 күн демалыс беріліп, дәстүрге сай рәсімдер өткен. Ал бұл жолғы ұлықтауды көп-көп жаһанға жариялау деп сипаттаған жөн шығар. Императорлық жүйенің 2700 жылдық тарихы бар дейтін болсақ, сол 2700 жылдың ішінде 58 император көзі тірісінде тақтан түскен екен. Әр қайсының өз себебі бар. Ал Акихитаның өз еркімен тізгінді тапсыруы сол оқиғалардың тізбегін толықтырады. Дәл мұндай жағдай осыдан 2 ғасыр бұрын болған екен. Әубаста салтанатты жиынмен қатар парад ұйымдастырылу керек еді. Көшеге мыңдаған адам шығып, император мен оның зайыбы төбесі ашық көлікпен жүріп өтеді деген жоспар кейінге қалдырылды. Себеп жақында болған Хагибис тайфуны. Табиғи апат кезінде адамдар қаза тауып, жүздеген тұрғын жарақат алды. Сондықтан да шеруді өткізу әбестік, ал кейінге шегеру жөн деп шешкен жергілікті билік. Таққа отыру рәсімінің салтанатты жиыны жапондықтар тағат таппай күткен оқиға. Билік шеру өткізуді кейінге қалдырды. Жойқын тайфун салдарынан 200-ге жуық адам зардап шегіп, 70-ден астам тұрғын қаза тапты. Табиғи апаттан соң аймақтарды қалыпқа келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Император отбасының парадтың уақытын шегере тұру туралы шешімін құрметпен қабылдадық. Тайфуннан зардап шеккендерге қолдау білдіргені үшін императорымызды ұлықтаған сәтте қуанышымызға ортақтасқан үшін бүкіл әлемге ризашылығымды айтамын. Ұлықтауда барлық жөн жоралғы жасалды. Император сарайына кірмес бұрын Нарухита сыйыну ғұрпын орындады. Содан соң алып таққа отырып, жиналған көпшілікке сөз арнады. Ұзақ сөйлеген жоқ. Небәрі 2 минуттық баяндаманың мазмұны әке жолын жалғастырамын, халқымның, әлемнің бейбіт өмірін тілеймін.
30 жылдан астам уақыт бойы аса мәртебелі құрметті император Акихита халқының бақытты болуын, әлемдегі бейбітшіліктің берік болуын тіледі. Мен Жапонияның бірлігі мен мемлекеттілігінің нышаны ретінде конституцияға сәйкес қызмет атқарамын. Император мәңгі жасасын, осы ұранмен түйінделген таққа отыру рәсімін тағы бір дүние ерекшелеп тұрды. Әулеттің барлық мүшесі киген дәстүрлі киім. Киім демекші, меймандарға ортақ дресс-код болды. Ақ жейде қара фрак, яғни white tie. Киім үлгісі Нұрсұлтан Назарбаев үшін таңсық емес. Осындай деңгейдегі шаралардың талап тәртіптерін елбасы үнемі бұлжытпай орындайды. 30 жылға созылған Хейсей дәуірінен Рейва дәуіріне өту рәсімі 30 минуттың ішінде аяқталды. Содан соң құрметті меймандарға қонағасы берілді. Жаңа императордың ресми қабылдауына елбасы да қатысты. Императорды ұлықтау рәсіміне жапондықтар өз өмірінде бір рет, көп дегенде екі рет куә болуы мүмкін. Сондықтан бұл өте маңызды шара. Мен Хейсей дәуірінде дүниеге келдім. Оны мақтан тұтам. Рейва тек Жапония үшін емес, бүкіл әлем халықтары үшін өзара түсінік дәуір болады деп үміттенем. 1989 жылдың 7 қаңтарында Хирохито дүние салды. Сол күні Акихито жаңа император атанды. Бабаларындай Нарада немесе Киотода емес, Токиода таққа отырған. Тең-теңімен деген ғұрыпқа бағынбай сүйген қызына үйленген 125-ші император Акихитоның жолын енді тұңғышы Нарухито жалғастырады. Батыста білім алған, ғылым жолында жүрген 59 жастағы жаңа императорға деген жапондықтардың ықыласы ерекше. Таққа талас жапондардың табиғатында жоқ деседі. Керісінше, императорға қызмет етуге, жүйені қалпын бұзбай сақтап қалуға талпыну қай заманда да болған. Себебі император елдіктің нышаны, император тіл мен ділдің сақшысы, император өткеннің өнегесі, келешектің бағдары. Бәлкім осынау зор құрмет бұл дәстүрді бүгінгі күнге жеткізгенде болар. Бұған дейін Нұрсұлтан Назарбаев Жапонияға 4 рет сапарлады. Әр сапардың орны бөлек. Әсіресе 2016 жылы Токиода өткен кездесулер кезінде әріптестік аясы кеңейді. Сол уақытта тақты отырған Акихитомен жеке жүздесіп, ел парламентінде сөз сөйледі. Бұл жолғы сапарда да премьер-министр Синдзо Абэмен жолықты. Экономикалық байланыстарды дамыту мәселелері әңгімеге арқау болды. Сауда-саттықтағы әріптестік мығым. Былтырғы өзара тауар айналымы рекордтық межеге 2 миллиард долларға жетті. Бұдан бөлек аймақтағы қауіпсіздік мәселесі айтылды. Әсіресе Корея түбегіндегі жағдай алаңдатады. Елбасы қақтығыстарды бейбіт жолмен шешудің маңызын атап өтті. Синдзо Абэ болса, Қазақстанның антиядролық бастамаларына қолдау білдірді. Түріміз ғана емес, тілегіміз де ұқсас. Токиода елбасымен кездесуге академиялық сарапшылық іскер топ өкілдері жиналды. Жиында Нұрсұлтан Назарбаевқа Цукуба университетінің құрметті докторы атағы тапсырылды. 105 қазақстандық осы білім ордасының түлегі. Олардың дені болашақ бағдарламасы бойынша оқыды. Государство за свои средства направляет молодежь в лучшие университеты мира, и уже больше 13 тысяч человек вернулись, работают в нашей экономике. Хотел бы сказать, что во время моего прошлого визита в Японию в 2016 году я был удостоен почетного доктора университета Токая. Признательность со стороны столь достойных, богатых традициями научно-исследовательских центров Японии – это большая честь для меня, знак уважения всему моему народу. Цукуба университетін әлем біледі. Жапонияның ең үздік деген 10 оқу ордасының қатарына кіреді. Нобель сыйлығының лауреаттары қай университеттің түлегі десеңіз, көбіне-көп Цукуба алғашқылардың бірі болып аталады. Біздің университет Қазақстанның 7 жоғары оқу орнымен және ұлттық зерттеу институттарымен әріптестік орнатқан. 10 жылдан астам уақыт бойы академиялық байланыс пен білім беру ісінде тәжірибе алмасып келеміз. Бүгінгі күні бұл іс-шараға 300-ден астам студент, сонымен қатар 100 зерттеуші қатысты. Байланыстарды бекемдеуге ең әуелі Нұрсұлтан Назарбаевтың басшылығымен жүзеге асқан Қазақстанның білім саласындағы реформалар негіз болды. Архив 2025. Енді Жапон үкіметі осы қазақстандық жобаға техникалық қолдау көрсетіп, ноу-хауларын ұсынады.
Токиода жобаның таныстырылымы болды. Ал бұған елбасының Ұлы даланың жеті қыраты мақаласындағы бастама негіз болып отыр. Архив деректерін тек жинап қана қоймай, зерттеушілерге және қалың көпшілікке қол жетімді болу үшін оларды цифрлық форматқа көшіру керек деген Нұрсұлтан Назарбаев. Ал бұл істе жапондардың тәжірибесі бар. Жапонияның мәдениет істері жөніндегі агенттігімен бірлесіп, ауқымды шаруа басталмақ. Екі ел арасындағы байланыс 1400 жыл бұрын басталған. Сол дәуірде мемлекет құруға талпынған Жапонияға ұлы жібек жолы арқылы жаңа мәдениеттер жетті. Ал осы тұста батыс пен шығысты жалғап тұрған Қазақтың ұлы даласының маңызы орасан еді. Қазір Токиода императордың таққа отыруына орай көрме өтіп жатыр. Көрмедегі жәдігерлерге қарап, Орталық Азия мәдениетінің ықпалын аңғару қиын емес. Біздің елдер ежелден ұлы жібек жолы арқылы байланысып жатқан. Цифрландыру дәл осы салада ынтымақтың көкжиегін кеңейтуге Қазақстан да Жапония да мүдделі. Бірлескен жоба жүзеге асса, бірыңғай электронды кітапханада жинақталған, сандық форматқа көшірілген кітап, мұрағат, музей қорлары негізінде электронды білім кеңістігі қалыптасады. Ал бұл істе жапондықтар зерттеу, мұрағат деректерін есепке алып сақтау үшін озық технологияларын беруге, материалдарды толық цифрландыруға дайын. Одним из главных элементов рухани жаңғыру является проект Архив 2025, который включает в себя фундаментальные исследования всех отечественных зарубежных архивов, начиная с античности и заканчивая современностью. Один из годов независимости объявил годом истории Казахстана, другой – годом культуры. И мы по всему миру в архивах стали искать наши корни, нашу историю и находили их в различных странах и государствах, в том числе в вашей стране. Хочу выразить благодарность правительству Японии, лично господину Рихеи Мията, представителю агентства по культуре, за содействие и реализацию этой программы, благодаря чему мы создадим электронное пространство знаний, получим передовой японский опыт в области архивации данных. 1962 жылы іргесі қаланған Нара қаласындағы мәдени құндылықтарды зерттеу институты бірлескен жобаның басы қасында жүрмек. Ал Қазақстан тарапынан ұлттық музей жауапты. Орталық Азиядағы ең үлкен Қазақтың өткені мен бүгініне қатысты көптеген құнды жәдігерлер топтастырылған музеймен бірге жұмыс істеу біз үшін мәртебе деп отыр жапондықтар. Жиында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев император Нарухитаның таққа отыруымен және Рейва дәуірінің басталуымен құттықта. За прошедшие годы у меня сложились весьма теплые человеческие отношения с почетным императором Акихито, руководителем японского правительства. Я, как и почетный император Акихито, в этом году сложил в себя полномочия главы государства. Согласно нашим законам, мне предоставлено быть и Эльбасы, лидером нации. То есть я впервые посещаю Токио в статусе первого президента и Эльбасы. Во время моих визитов в Японию и переговоров, которые прошли в эпоху Хэйсэй, мы с императором и правительством обсуждали различные двухсторонние международные вопросы, всегда понимали друг друга. Убежден, что с императором Нарухито казахстанские японские отношения будут развиваться плодотворно во благо наших народов. Сапар барысында елбасы Украина президентімен кездесті. Нұрсұлтан Назарбаев Владимир Зеленскийді сайлаудағы жеңісімен құттықтап, алдағы қызметіне табыс тіледі. Ал Украина басшысы болса, елдегі өзгерістер жайлы әңгімелеп, Нұрсұлтан Назарбаевты сапармен келуге шақырды. Слежу за каждым днем Украины. Мне для меня безразлично, не потому что я 2 года когда-то проучился, но как металлург связан был со всеми заводами Украины. И с Кривым Рогом, и Азовсталью, и Днепропетровскими, Днепродзержинскими предприятиями. Ни один из них посещал с первых дней незалежности, начиная с господина Кравчука. Всех остальных хорошо знаю. Вы впервые из всех президентов избрались с таким доверием, 70 с лишним процентов. У вас есть все возможности осуществить то, что вы хотели. В чем я вам желаю успехов. Спасибо вам большое.
хотим действительно качество. Біз ең әуелі экономикалық сапалы өзгерістерді көздейміз. Құқық қорғау жүйесін жаңартып жатырмыз. Әрине, мұның бәрі тұрғындар көптен бері күткен жаңашылдықтар. Ең бастысы сайлаудың өзі тыныш өтті. Бұл маңызды. Мен Нью-Йорктегі кездесуде Тоқаев мырзаны Украинаға сапармен келуге шақырдым. Осы сәтті пайдаланып, сізге де еліме келіңіз демекпін. Украина әркез Қазақстанның бастамаларын қолдайды әрі сізге алғыс айтады. Парламентаралық ынтымақтастық. Токиода Нұрсұлтан Назарбаев Жапония парламентінің Қазақстанмен достық лигасының төрағасы Такео Кавамурамен жолықты. Тәуелсіздігін жариялаған Қазақстан сіздің басшылығыңызбен көптеген табысқа жетті. Достық лигасының төрағасы. Лига работает 25 лет. За это время мы много успели. Вы были в Казахстане недавно. Надеюсь, вам понравилось. Двое из членов лиги стали министрами правительства. Я поздравляю. Я пятый раз посещаю Японию. Последний визит господина Абе в Казахстан. Мы заключили стратегическое партнерство. И многое изменилось в экономическом сотрудничестве. Екі күннің ішінде Нұрсұлтан Назарбаев императордың таққа отыру рәсіміне қатысты бірқатар маңызды кездесу өткізді. Елбасы өз атап өткендей, император Нарухитоның тұсында да серіктестік екі ел игілігі үшін дами береріне сенім бар. Дархан Абдуахит, Еділ Ермекбаев, Хасен Омарқұлов, Айдос Сентебеков, Токиодан. Жеті күн. Қазақстан мен Жапонияның ұлттық нышандары да ұқсас. Екі елдің мемлекеттік туларында күн бейнесі көрініс тапқан. Сонда күншығыс халқының өздерін Нихон деп атайтыны бар. Мұндағы ни иероглифы күн тамырлы, ал хон күн негізі деген мағынаны білдіреді екен. Тамыр қайдан тартылып жатқанына бір дәйек. Дегенмен Жапон жұртының жаһандағы жампоздығының орны бөлек. Ал біздің елде жақсыдан үйрен дейтін жақсы сөз бар емес пе? Архивті Жапония технологиясымен жаңғырту аталы сөзге адалдықтың белгісі іспетті. Елбасының Токиоға сапарын өз ара ынтымақтастықтың тағы бір табалдырғынан аттау деп саралап отыр сарапшылар. Жаһандық күн тәртібіндегі тұрған өзекті мәселелер бойынша екі елдің ұстанып отырған позициялары өте ұқсас, өте жақын. Оның ішінде әсіресе мына ядролық қаруды таратпау мәселесінде Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың осы жолғы сапары екі елдің әрі қарай дамуына жаңа серпін береді деп мен ойлаймын. Мы видим, да, насколько технологический прогресс. Жапония экономикалық мүмкіндігі мол, әлемдік аренадағы саяси салмағы зор мемлекет. Егер Жапонияның жүріп өткен жолын, жеткен жетістігін өзіміздің стратегиялық дамуымызға бағдар етіп ұстасақ ұтылмаймыз. Мәселен, нұрлы жол бағдарламасы мен Жапонияның экономика саясаты үндес. Сондықтан индустриялық дамуда да үйренеріміз мол. Заңғар жазушы Мұхтар Әуезовтің Жапония еңбегінен жадымызға жазатынымыз. Өзгеден жатырқамай, аралас құраластықты арттырғанда ғана алға жылжу болады. Бұл ел өзінің не өзгенің не халде екенін білмей отырған кезде қандай еді, қазір қандай. Осы аптада Беларусь Республикасының президенті Александр Лукашенко елімізге ресми сапармен келді. Бұл маңызды оқиға, себебі серіктес мемлекеттің басшысы араға 6 жыл салып ат басын бұрып отыр. Әр түрлі жиындарға қатысу үшін талай мәрте табалдырғымызды аттағаны белгілі, бірақ ресми сапарымен келмегеніне 6 жылдай болыпты. Сондықтан осы жолғы келіссөздер екі елдің іскерлік әріптестігіне, оның ішінде экономикалық гуманитарлық байланыстарына тың серпін береді деген сенім ұялайды. Мәртебелі мейманмен мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев шағын және кеңейтілген құрамда кездесіп келіссөздер жүргізді. Сонымен қатар екі ел кәсіпкерлерінің бизнес форум өтті. Осы оқиғалардың нәтижесінде қандай құжаттарға қол қойылды? Ол келісімдер халық үшін қай тұрғыдан маңызды? Толығырақ Рауан Мыңбаев тарқатады. Бұл үстелде Қазақ пен Беларусь қарым-қатынасының келешегі айқындалды. Көші-қон, ішкі істер, ұлттық қауіпсіздік, жылжымайтын мүлік, ғарыш және сауда. Осындай 8 бағыт бойынша құжаттарға қол қойылды. Басысы президенттердің бірлескен мәлімдемесі. Ал бұл Ақорданың шығыс залы, шығыс Еуропа мемлекетінен келген меймандар үшін есігі айқара ашық. Қасым Жомарт Тоқаев әріптесі Александр Лукашенкомен осы жерде отырып, шағын құрамда келіссөз жүргізді. Бірақ барлығы хаттама талаптарына сай президент сарайының басты кіреберісінен басталды.
Беларусь башысының ағордаға келуіне орай, құрмет қарауылдың сапсуы бекер емес. Бұл да жоғары дәрежелі қонаққа көрсетілетін ізет. Келіссөздер нәтижесіне әрбір жайт тікелей әсер етуі мүмкін. Тіпті әнұрандардың орындалу реттілігі ерекше. Президенттер көп ұзамай шағын құрамдағы кездесу залына өтті. Ең алдымен күн тәртібін нақтылады. Сөзден гөрі іске жақын көшбасшылар екі елдің қарым-қатынасын жабық есік жағдайында талқылады. Бізге белгілісі Қазақстан мен Беларусьтің өзара сауда айналымы 800 миллион ақш долларына жуықтаған. Осыны ең алдымен 1 миллиардқа жеткізу жөнінде уағдаластық орнады. Қазақстан Шығыс Еуропа мемлекетіне тасымалдайтын 60 түрлі тауардың тізімін ұсынды. Біз ұсынған 60 тауардың 60 түрінен біздің әріптестеріміз 44-ін нақтылап, нақты нарықтағы нақты мекемелерді, кәсіпорындарды тізімін біз дайындадық. Енді келесі қадам осы біздің дайын тауарларды Беларусияға жеткізіп. Беларуське тауар жеткізу осылайша жеңілдей түспек. Басысы кездескен қиындықтарды бірлесе еңсеру қажет. Екел ауыл аралас, қойы қоралас болмағандықтан транзиттік мемлекеттердің көмегіне жүгінуге мәжбүр. Бұл ретте Ресей тарапы арада көпір болып тиіс. Только что в закрытом узком формате. Жабық есік жағдайында өткен шағын құрамдағы кездесуде проблемалы мәселелерді талқыладық. Ең жақын көршілердің арасында да түйткілдердің болатыны белгілі. Осы келіссөзде қабылданатын шешімдер көп ұзамай жүзеге асырыла бастайды деп ойлаймын. Қазақстан мен Беларусь тауар айналымының арасында айтарлықтай теңсіздік бар. Шығыс Еуропа мемлекетінен елімізге тасымалданатын тауарлардың үлесі басым. Осы мәселе президенттердің кездесуіне арқау болды. Атап өтерлігі, Қазақстаннан Беларусь нарығына мұнай жеткізілмейді. Осы мәселеде президенттердің кездесуінде шешілуі тиіс. Беларусь Қазақстандық экспорттың биыл 45%-ке өскенін алға тартып отыр. Демек жыл басынан бергі қарқын жоғары. Әзірге елімізден Беларуське тек 27 миллион доллардың тауары жеткізілді. Ал кері бағытта едәуір көп. Қазақстанда бірлескен 340 кәсіпорын барын ескерсек, әріптестікті ұдайы дамыту қажет. Бұл жолы ауыл шаруашылығы техникасын шығаратын 8 құрылым жұмысына баса мән берілді. Алдымен бірлесіп шығаратын комбайндар саны артады және елімізде Минск трактор зауыты мен жоба жүзеге асады. Біз осы компаниялардың тиімді жұмыс істеуіне қатысты мәселелерді жан-жақты талқыладық. Ауыл шаруашылығы және әскери техникалық ынтымақтастық салалары бойынша қосымша бірлескен 2-3 жобаны жүзеге асыру мүмкіндігін қарастыру жөнінде келісімге қол жеткіздік. Қазақстан Беларусь үшін шығыс қақпасы, Беларусь біз үшін Еуропаға көпірі. Бірлескен көлік-логистикалық компания жұмыс істейді. Соңғы 3 жылда Қытай-Еуропа-Қытай бағытындағы тауар тасымалы 6,5 есе ұлғайған. Ресми Нұрсұлтан мен Минск енді IT саладағы қарым-қатынасын нығайтпақ. Ал мұнай-газ секторында мол мүмкіндік ашылуы мүмкін. Егер Ресей арқылы қара алтын жеткізсек, сауда айналымы да ұлғаймақ. Мы договорились об увеличении объемов производства. Біз бірлесіп шығаратын комбайндар санын арттыруға келістік. Минск трактор зауытының Қазақстандағы стратегиялық даму келешегінде айқындадық. Біз қазақ елінің мұнайын сатып алуға мүдделіміз. Алдағы уақытта Ресей Федерациясының құбыры арқылы тасымалдау жөнінде ақылдасамыз. Қазақстан жылына 90 миллион тоннаға жуық мұнай өндіреді. Соның басым бөлігі экспортқа шығарылады. Үкімет алдағы 5 жылда мұнай өндірісін 100 миллион тоннаға жеткізуді жоспарлап отыр. Демек, біздің елге қосымша нарық қажет. Беларусьпен келісім алдағы уақытта бекиді деді энергетика министрі. 17,5 ішкі нарыққа пайдаланатын болады, басқасын бәрі экспортқа кетеді. Сондықтан қанша керек болса, соны қамтамасыз етеміз. Көлемі қанша болады, ол келесі құжатпен құжатта болады. Ауыл шаруашылығы саласында бірлескен тағы 2 жоба жүзеге асырылуы тиіс. Қазақстанда бет препарат шығаратын завод салу жөнінде бірлескен кәсіпорын ашу мәселесін қарадық. Және мына Қазақстанда қазнаудың айналасында жаңа сүт фермасын ашуға келісіп шығардық. Қорыта айтқанда, Беларусь еліміздің шикізат нарығынан бөлек дайын өнімдеріне зор қызығушылық танытып отыр. Бастысы бұрынғыдай аз көлемде емес. Александр Лукашенко өз елінің импортын әртараптандыруға ниетті. Казахстанскому народу хочу сказать,
Қазақстан халқына бізге сенім артқандарыңыз өте орынды шешім болғанын айтқым келеді. Беларусь оны ақтайды. Біле жүріңіздер, Еуропаның аумағында да сіздерді қуана қарсы алатын ел бар. Беларусь қазақстандық жерді қашықтықтан зондтау жүйесін қолдануға мүмкіндік алады. Аэроғарыш саласында тиісті келісім бекіт. Еліміздің прокуратура, ішкі істер органдары мен ұлттық қауіпсіздік комитеті арнайы құжаттарға қол қойды. Арадағы келісімдер мұнымен шектелмейді. Мемлекеттік органдар енді үкіметаралық байланыстарын дамытуы тиіс. Рауан Мыңбаев, Ержан Қанапиұлы, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн. Беларусь республикасының президенті мен елбасы да кездесті. Қазақстанның тұңғыш президенті екі ел арасындағы достық қатынастарды сақтаудың және одан әрі дамытудың маңыздылығына тоқталды. Ал Александр Лукашенко Нұрсұлтан Назарбаевтың өңірлік интеграциялық бірлестіктер аясындағы ынтымақтастықты дамытуда маңызды рөлге ие екенін атап өтті. Все же сколько мы вместе пережили самые трудные моменты. Учитесь друг у друга. Смотрели, наблюдали. Я очень глубоко вас уважаю. И за то, что вы сделали в Беларуси за эти годы в трудных условиях. И за ваши человеческие качества. Я остаюсь вашим надежным старым другом. И всегда готов приехать, встретить здесь, в Казахстане. Так что я рад встрече. Надеюсь, что... Хорошо провели, я же знаю, встречи, подписал ряд документов, и это важно. Спасибо, Нурсултан Абишев, что нашли время, вы нам. Нурсултан Абишев, менімен кездесуге алтын уақытыңызды бөлгеніңіз үшін алғысымды айтамын. Бүгінде Қазақстан, Беларусь пен Ресей посткеңестік кеңістіктегі интеграцияның өзегін айналды. Ал біздің мемлекеттеріміздің мұндай бірігуіне сіз түрткі болдыңыз. Сондықтан өзара ынтымақтастықты әрмен қарай дамытуға бәріміз мүдделіміз. Беларусь республикасының президенті Александр Лукашенко Қазақстанға сапар алдында хабар агенттігінің басқарма төрағасы Ерлан Бекхожинге эксклюзивті сұхбат берген еді. Серіктес мемлекеттің басшысы өзара ынтымақтастық тақырыбында ой өрбітіп, атқарылған жұмыстарды ақыл тарасына салған болатын. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Твиттердегі парақшасында Беларусь республикасының президенті Александр Лукашенкомен жүргізілген келіссөздер жайында ой қорытты. Екі жақты байланыстарымыздың күн тәртібіндегі мәселелері кең ауқымда қарастырылғанын айтып, қол жеткізілген келісімдер елдеріміздің көп жақты ынтымақтастығын нығайтуға бағытталған деп жазды. Ал одан бұрын президент мынандай жазба жариялаған еді. Әлеуметтік нан бағасының өсуіне байланысты үкімет пен әкімдерге шұғыл шаралар қабылдап субсидиялауды қарастыру тапсырылды. Көмір бойынша да осындай тапсырма берілді. Көмір компанияларымен келісіп, бағаны қолдан өсіріп отырған делдалдарға жол берілмеуі тиіс. Бақылауымда болат деді. Мемлекет басшысының өзі бақылауға алатындай мәселе жетерлік. Күз келіп, күн суытса болды, көмір мен жанар жағармайдың бағасы бағынбай кетеді. Себебі сұраныс артады. Ал сұраныс артқан жерде алақанын ысқылап, алыпсатарлар жүреді. Ол ешкімге жасырын емес, бәрі біледі. Баяғыдан біледі. Алайда ауыздықтауға аса құлықтылар аз. Ал енді президент тапсырма берген соң жүгінделуге тиісті. Ерболат Қайыржан тақырыпты таразылады. Өткен аптаның басы Павлодарда әлеуметтік нан бағасы 20 теңгеге қымбаттады. 85 теңгелік бір бөлке нан бірден 105 теңгеге көтерілген. Өңірде биылғы жиналған астық мөлшері ойдағыдай болды. Дегенмен бағаны негізсіз көтергендер анықталады деді жергілікті билік өкілдері. Бірінші сұрыптан жасалған нанның бағасы, ол жаңағы Павлодар нан комбинатының кесерден деп отырам, өйткені олар өзінің нанның бағасын 20 теңгеге көбейтіп отыр. Соны енді жаңағы монополияға қарсы комитеттің департаменті осы біздің Павлодар облысы бойынша қазір қарап жатыр заңдылығын сол. Бізде жаңағы бағаны тұрақтандыратын механизмдер бар. Ол жаңағы өзіңіз білесіз, стабилизационный фонд деген бар. Фонд деген бар, оған біз 1000 тоннадан аса 11-ші сұрыптық онды сатып алдық. Сондықтан баға өспейді нанның 80-85 теңгеден болады дейміз.
Алайда бағаның өскені анық. Себептерін қарасақ сан түрлі. Мәселен, сыйымдылығы 30 000 тонналық мұнай элеваторы әзірге бос тұр. Өйткені шаруалар астықты элеваторға тасу асықпай, қоймалар да сақтап отыр. Крестьяне заняли позицию. Шаруалар әліптің артын бағып, бағаның көтерілуін күтіп отырған сыңайлы. Өйткені біздің астыққа қызығатын шетелдік компаниялар мен кәсіпорындар өте көп. Олар үлкен көлемде сатып алып, экспортқа шығаруға тырысады. Бұл жұмыс істеп тұрған диірмендерге кесірін тигізеді. Ал елімізде бензин бағасы тұрақты. Алдағы уақытта бағаның күрт өсуіне ешқандай негіз жоқ. Дегенмен 2024-2025 жылдардан бастап жанармай бағасы Ресей, Армения, Қырғызстан, Беларусь сынды елдермен теңеседі. Бүгін күні көрші елдерге қарағанда бізде көгілдір отынның бағасы әлде қайда арзан. Сондықтан Ресейден еліміздің шекаралас өңірлеріне арзан бензин үшін ағылып жатқан көліктер көп. Олар көгілдір отынды керегінше тұтынып жатыр, дейді энергетика министрі Қанат Бозымбаев. Егер бәсекелестік болса, түсінікті бағалар тең болу керек. Егер біз арзан баға ұстаймыз, ол бір айдың ішінде бензиніміз бәрін басқа нарыққа өздері олар сатып алады, пайдаланады. Сондықтан егер осылай нарықтық экономика болса, сондай нелер болуы мүмкін. Бірақ ол стратегиялық нәрсе. Бұл бір жылдың жағдай емес, оны біртіндеп шешу керек. Ал өңірлерде көмірге деген қарбалас азайған. Мәселен, былтыр дәл осы мезгілде көмірге таласамын деп, Семей қаласында дзюдодан Қазақстан чемпионы Жаслан Әбиев қаза тапқан еді. Сондықтан бірінші Шығыс Қазақстан облысындағы жағдайды білмекке асықтық. Қыркүйек айында көліктердің ұзын сонар кезегі болғанымен, бүгінде Өскеменде отынға деген сұраныс бір қалыпты. Бұл өңірде де алыпсатарлардың болмауы мүмкін емес. Алайда тұрғындар наразылығының арқасында жергілікті полиция қызметкерлерінің араласуымен көмір сату цехтарында тәртіп орнаған. Устаканилось очень просто. Жағдай қалпына оңай келді. Көмір қалаға бір қалыпты және үлкен көлемде келіп тұрса, ешқандай мәселе туындамайды. Ал қазір сұраныс азайған, көліктер құр босқа тұр. Рас, қыркүйек айында талас болды. Өйткені барлығы бірінші қара суық болғанда ғана көмірді ойлай бастайды. Қыстың қамын жаз ойла. Осы түрке жылыту маусымы жақындағанда зығар келіп өңменінен өткенде ғана ескер олады. Осының салдарынан сұраныс бір мезетте бірнеше есе артады. Тиесінше бағада шарықтайды. Алайда жауапты мамандардың айтуынша соңғы 2 жылда елордада да бұл мәселе бір жақты болған. Бізде бірақ бірнеше мәселеміз бар. Негізгі мәселе болып, делдалдар болып табылады. Яғни аталған біз бағаны бекітілген жерден барып, мысалға Шұбаркүл көмірін 13 мың теңгеге не 12 жарым мың теңгеге сатып алып, содан кейін қала шетіне барып, оны 17-18 мың не одан көп бағаға сатады. Яғни бұл мәселе бар. Ол бойынша бізде аудандық әкімдіктер және полиция департаменті сан сауда ға байланысты өзінің жұмысын жүргізеді. Айтылған сөздер іс жүзінде қалай екен деп көмір сату тұйықтарына бардық. Алыпсатарлардың жолын кесіп кезекшілік атқарып жүрген жергілікті полиция қызметкерлерін көзіміз шалмаса да, көмір сататын орындарда жағдай бір қалыпты екеніне көзіміз жетті. Бұл тұйыққа күніне 5-10 вагон қара отын келіп түседі. Тоннаға шақсақ 345 пен 1000 тоннаның арасы. Осы жерден көмір алмай кеткендер шамалы болады. Енді олар бірақ кешкек болады. Сол кезде көмір болмай, көмірге жетпей қалады, көмір келген көмірге. Сол кезде бірақ екінші күнге алып жатыр. Шұбаркүлдің көмірдің бағасы 12 мың теңге, обычный коммунальный бытовой 0,30 фракциясы дейді. Коммунальный бытовой жақсы көмір. Қызметкерлердің айтуынша 2-3 жыл бұрын осындай тұйықтарда толассыз кезекпен көмірге таласқан көліктер көп болған. Оған себеп вагонмен келетін отынның тұрақсыз мөлшерде болуы, дейді. Яғни бір айда көмір көп келсе, енді бір кездері қара отын қала бойынша қат болған. Бүгінде сапасына қарай көмір бағалары да сан түрлі. Мәселен, Шұбаркөл көмірі тоннасына 12 мен 12500 теңгенің арасы. Жалын 15 мың, Майқұба 13500 теңге, Қаражыра 12700, Қаражыра 3-ші сорт 11 мың теңге, Богатыр 8500 теңге. Бүгінде қала бойынша көмір бағасы тұрақты. Ал көмір бағасының өсуі ол ең бірінші алыпсатарлардың көп болуы себеп. Яғни алыпсатарлар да халықтың сұранысын қанағаттандырады. Олардың артықшылығы автокөліктеріне тиеліп көмір дайын тұрады, қалаға жақын жерлерде болады, жеткізу уақыт жағынан өте жылдам. Сондықтан халық соларды таңдайды. Бірақ әлбетте бағасы қымбат. Мәселен, мынандай көмір сататын тұйықтарда бүгінде Шұбаркөлдің бағасы тоннасына 12 мың теңге. Әлдеқайда арзан. Дегенмен халық уақыт жағынан тиімдісін таңдайды. Айтпақшы, көмірдің осындай тұйықтарда қанша қалғанын және қала бойынша мекен жайларын және бағаларын 109 номер арқылы біле аласыздар. Ерболат Қайыржан, Аманжол Байғазин, Жеті күн. Әлеуметтік саясат, әділетті саясат. Президент осылай айтты, осылай жасамақша. Қолайлы ортаны қоғамда қалайды.
Осы аптада мемлекет басшысы құқық қорғау органдарына тапсырма берді. Ақордада өткен жиынға президент әкімшілігінің басшылығы, қауіпсіздік кеңесінің хатшысы және бас прокуратураның ұлттық қауіпсіздік комитетінің мемлекеттік күзет қызметінің ішкі істер министрлігінің басшылары қатысты. Қасым Жомарт Тоқаев қазақстандықтардың құқықтарын қамтамасыз ету мақсатында еліміздегі құқықтық тәртіп пен заңдылықты күшейтудің айрықша маңыздылығын атап өтті. Осы ретте ұлттық заңнамаларды түсіндіру және азаматтардың құқықтық сауаттылығын арттыру жұмыстарын жандандыру қажеттілігіне тоқталды. Заң адам пайдасына жазылады, адам заң үшін тумайды. Әлихан Бөкейхановтың бұл сөзінен сан нәрсені санаға түйуге болады. Бірақ оның да өз жөні бар. Батыр Баукең айтпақшы, тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды. Олар тәртіпке бағынбады. Отанның да, отбасының да, шайтанның шырмауына ілініп, шаңырақтарын шайқалтты. Жат ағымның әуезді әңгімесіне сеніп, бейбіт халықтың берекесін қашырды. Дегенмен дегендеріне жете алмады. Осы аптада Сириядағы ланкестік ұйымның жасағында болған 14 қазақстандыққа қатысты сот процесі басталды. Адасқандар адастық демейді, өздерін ақтауға тырысып бағуда. Тіпті өз ата-аналарын кінәлеп жатқандар да бар. Сот барысын назарға алған тілшіміз Гүлжан Мархабаева әңгімелейді. 18-ге толар толмастан Сирияға аттанған Абзал Амангелді 22 жасында ғана елге оралды. Тұтас отбасы үшін тауқыметі көп 4 жыл. Жат жерде жақындарынан айырылды. Әкесі жанын пида етті. Кім үшін, не үшін, бұл енді өз алдына басқа сұрақ. Қылмыстан қашып келгенмен жазадан ешкім құтыла алмайды. Бірақ оның жеңілдігі үшін олар бәрін кінәлауға бар. Тіпті марқұм әкесінде. Ол кезде мен әкем айтқан, мен қатпаймын басып деген кезде, әкем маған қатысы, балам ертең өзің керек болады деген екен. Мәжбүрмен қатысым ол кезде. Прокурор айыптау актісін бір сағаттай оқыды. 14 адамға тағылған айып көп және ауыр. Шетелдегі ланкестік әрекетке қатысу, ұйымдастыру, терроризмге шақыру тағысын тағылар. Аббас, Абдулхафиз, Абу Абдулла, Бабай бұл олардың лақап аттары. Кәпірлермен соғысамыз, жұмаққа кірудің бірден бір жолы деп аттанғандар Сирияда қазақтардың арнайы жасағын құрған. Қоян қолтық ұрысқа жатпай тұрмай әзірленген. Вазиристанның таулы аймағындағы арнайы орындағы террористтің әмірлерімен ұйымдастырылған мұласкерде арнайы дайындықтан өтіп, қалашынка автоматын, ескөре гранатасын қолданды және қоян-қолтық ұрыстың әдіс-тәсіл тәсілдерін жетік игеріп шыққан. Сотталушылардың ішінде Ғазинұр Бақытжанов та бар. Ланкестік ұйымның жасағында болған, террористік топтан қашқан отандастарын іздеуге хам ұстап беруге көмектескен деседі. Адасқан жастарды аңғалдығы деп ақтасақ, 40-тан асқанда отанын тастап кеткендердің әрекетін теологтар түрліше түсіндіреді. Бұл жылы дәрул харып деді, қарасаң, терминдерін көрдіңіз бе, қандай? Отаннан безу тенденциясы. Бір, екіншіден әлемді өзгерту мәселесі оларда. Шариғатқа қарай, Аллаға қарай бейімдеу деген ұран болды. Яғни діни танымен келген саяси акция десек дұрыс болады деп ойлаймын. Кеткен адамдардың саны 800-850 деп естідім мен соңғы рет. 850 шамасы. Бұнда енді әр адамның өзі қандай факторлар болған, өзі индивидуалды жеке қарастыру керек шығар. Бірақ психологиялық тұрғы басты болып тұр. Себеп олардың арасында нан табалмай жүрген адамдар кем деген болды. Олар Сирияда жүріп, елде қалған қазақстандық азамандастарын келуге үгіттеген. Ашық сотқа келген куәгерлердің бірі Сәрсенбаевтың айтуынша, айыпталушылардың бірі Данияр Алтаев пен әлеуметтік желі арқылы сөйлесіп тұрған. Тіпті солардың сөзіне еріп, жат елге жихад жасауға да ниеттенген. Сізге кім айтты, давай Сирияға барайық деп? Мені, маған Еркебұлан. Еркебұлан? Кім ол Еркебұлан? Еркебұлан Тілеубаев, ол сатпай қаласының тұрғыны. Ол да сатпай қаласының тұрғыны. Не деді, кеттік деп? Келін ажы қан деді. Ол Еркебұлан қалай? Видеосвязбен айтты ма сізге? Аха, скайп. Сіз не дедіңіз оған шақырғанда? Жәрет дедім, сосын келесі күн бір жетін ішіне паспорт істетіп бастадым. Не істедіңіз? Паспорт. Паспорт дайындадыңыз. Сосын? Сосын паспорт істетіп бастағанда сосын мотопик комитетінің жігіттері келді. Не деді сізге комитеттің жігіттері келіп?
Сирияға барайын деп отырсың ба деп. Айыпталушылардың дені қылмыстық кодекстің 257-ші бабының 2-ші тармағын, яғни террористік топтың әрекетіне қатысу айыбын толық мойындайды, бірақ басқасымен келіскісі жоқ. 233-ші бабының 1-ші бөлігімен келіспейміз. Себебі мен ол жерде жаңағыдай видео түсіру насихаттады деген айып тағып отыр маған. Бірақ та мен ол жерде ешқандай насихаттап халықты немесе ешкім шақырған жоқпын мен. Олардың Сирияға кету сценарийі сан түрлі. Мысалы, Руслан Қуанов 2012 жылы небәрі 21 жасында пойызбен Мәскеуге, сосын ұшақпен араб тілін оқу мақсатында Мысырға кетеді. Діни білім алып жүріп, экстремизмді насихаттайтын ортаға түседі. Ақыры оқуын тастап, Түркия арқылы Сирияға аттанады. Жат елде соғысқа қатысып, екі аяғымен қолынан ауыр жараланған, сондықтан сот айыпталушының отырып жауап беруіне рұқсат етті. Жусан операциясы шеңберінде 595 қазақстандық елге оралды. Олардың дені әйелдер мен балалар. Бұған дейін Сириядан қайтқандардың 15-іне түрлі жаза тағайындалған болатын. Олар қазір жазасын өтеп жатыр. Дегенмен сол Сириядан қайтқандардан қауіп бар ма, және оны қалай сейілтуге болады деген сұрақ әрбірін алаңдатып отыр. Мынадай қауіптарды көп естідім өзімнің әріптестерімден. Бұлар дейді, тек қана соғысты тек қана көрген жоқ, олар қалай соғысуды біледі деп айтады. Ол қауіп бар, ол қауіп бар. Бірақ әр адам 3 жыл өз кәсібінен жырақ болса, істемесе, ол кәсіптен икімі кетеді. Дінтанушы Досай Кенжетай қауіптің барын растайды, бірақ оларды қабылдауға мәжбүріміз дейді, себебі олардың бізден басқа отаны жоқ. Қауіпті екен деп, біз өз отандастарымызды сыртқа тебе алмаймыз. Ол жақсы болсын, жаман болсын, ол біздің азамат. Сондықтан біз оны көтереміз, бейімдеуге, бүгінгі қоғамның шарттарына қарай тәрбиелеуге біз мәжбүрміз, басқа жол жоқ. Қазақстанда терроризм мен экстремизмге қарсы күрес бағдарламасы 2022 жылы аяқталады. Оған шамамен 1 триллион теңге бөлінген. Қаржы бар, осы аралықта біздің арнайы органдар жинаған тәжірибеде бұл қауіптің қойылуына түсуіне мүмкіндік бермейді деп сенеді көпшілік. Ал Сириядан келген 14 қазақстандықтың ісі 90 томға арқау болды. Соған қарағанда шамнан келгендердің шулысы ұзаққа созылатын секілді. Гүлжан Марқабаева, Бекболат Базаров, Жандос Жұмабек және Әлібек Әлиев, Жеті күн. Тебінгіні терге шірітіп, терлікті майдай ерітіп, сүйем жер үшін сүйегін берген кешегі аталардан қалған асыл сөз бар. Елді қорғау ерге серт дейтін. Әлгілерге бұл құндылық құрлы болмағаны ғой. Дегенмен көмілжейтін де күйіміз жоқ екен. Тәуба, оранды елдің ұрпағы жалғасып жатыр. Солардың бірі аға лейтенант Әділбек Қозыбеков. Ол осы жылдың 26 маусымында 17 қабаттан секірмек болған азаматты құтқарып қалған. Қазіргі таңда Алматы қаласына қарасты Бостандық ауданындағы учаскелік полиция пунктінде жұмыс істейді. Жақындай десем жақындама, секірем деп тұр ол адам. Ол адамға мен не жағдай болды? Не жағдай болды деп сұрап едім. Жақындама, маған жұмыс керек, өлем деп өзін шарттарын қоя бастады. Сол кезде мен оны сөзге айналдыра бастап, шылым шегесіме деп шылым ұсындым. Ол шылымға алдана бастап, шылымды алған кезде, осы сәтте келіп, мен қолынан ұстап, екі қолынан ұстап үлгірдім. Қолынан ұстап, алып шыққан кезде әріптесім келіп, қасында әріптесіміз екеміз көтеріп алып шықтық. Адамның өмірі баға жетпес, әрине құтқару біздің міндетіміз болып есептеледі. Соған байланысты өз жұмысым деп атқардым деп ойлаймын. Петропавлдық тәртіп сақшысы Мейірбек Мейрам да азаматтық борышына адалдық танытқан. Есіл өзенінде қайықпен жүзіп балық аулаған 22 жастағы жігіт кенет ұйықтап кетеді. Қатты ағыстың салдарынан қайық гидротарапқа қарай беттейді. Оны көрген адамдар бірден 102-ге хабарлайды. Сол кезде полиция қызметкері Мейірбек Мейрам кезекшілікте болған. Бұйрықты алған бойда оқиға орнына жетеді. Өз өмірін қатерге тігіп, мұздай суға секіреді. Сөйтіп
азаматты аман алып шығады. Жағалаға түскенде ол жаңа дамбаға өте жақын қалды. Сол себептен жаңа суға шешінуге тура келді. Суға түсіп, оны алып шығуға жаңа суға түстім. Суға түскенде лоткаға келіп, лоткаға келгенде ол ұйықтапты. Жаңа лоткаға мініп уже неткенде басын көтеріп, алдап сөйлесіп, жаңа жағалауға қайықпен бірге адамды алып шықтым. Полиция қызметкері шын мәнінде біз Голливуд фильмдерінен көріп жүргендей болуы керек. Физикалық дайындығы да мықты, психологиялық танымы да күшті. Оны түйсінетін бір адам болса, ол өскемендік аға инспектор Азат Артамбаев шығар. Ол үстіне жанармай құйып, өзін өртеп жібермек болған жігітті құтқарып қалған. Махаббат машақатынан шаршаған азаматпен 40 минуттай әңгімелесіп, сабырға келтірген. Басында кішкене сөйлестік, басында кішкене сөзбен қарсылық көрсетіп, өзіне жақынатпады. Неге десем, қолында жанармай болды, бір жақ қолында зажигалка болды. Оны барып жақындасақ, тағы да қауіпсіз кетіреме деп жақынамадық. Елім дейтін ер барда елдің ұйқысы тыныш. Дегенмен рухани құндылық пен материалдық қуаттылық та қатар өрілуі қажет ақ. Онсыз даму болмайтынын алыс жақын елдердің тәжірибесі айғақтап тұр. Осы аптада үкімет Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасының өткен 5 жылдығын қорытындылап, алдағы 5 жылдығының жобасын пысықтады. Осынау инфрақұрылымдық саясат жаңа жұмыстың, жаңа жобаның, жаңа табыстың көзіне айналғаны айтылды. Біздің тілші Шынар Асанқызы министрлер сөйлеткен сан алуан сандарды сараптады. Бір жол бар, жақын, жақын да болса алыс. Мұның астарын түсінгіңіз келсе, Қостанай мен Сарыгөл арасын жалғайтын тас жолмен бір жүріп өтіңіз. 2 жыл бұрын басталған жөндеу әлі толық аяқталмаған. Бүгін тас төселсе, айға жетпей ойдымы-ойдымы шығады. Анаугүні істеп атқанда мен тоқтап сұрадым мына жігіттерден. Мына жол қалай, по какой технологии делается деп. Маған жігіттер айтты: "Евростандарт" деп. Қайдағы евростандарт? Уже мына салынған асфальт міне мынау. Уже латка салватыр уже. Біздегі жол неге сапасыз? Жасалат, жамалат, жасалған жолға жыл өтпей тағы жамау түсет. Соңғы 5 жылда Нұрлы жол бағдарламасы бойынша инфрақұрылымды дамытуға 5 триллион 8 миллиард теңге жұмсалған. Бірақ жолдың жыры жыл сайын қайталанады. Мәселен, Шымкент қаласында биыл жол құрылысына қатысты 721 ереже бұзушылық анықталыпты. 20% ол мынау жобалау кезеңдегі проектировщиктің жіберген қателері бойынша. 30% мына технадзор дейміз, служба инженері. Солардың жұмысқа немқұрайлы қарағанымен 30% сонда ақаулар шыққан. 50% ол енді мердігердің кінәсінен болып табылады. Мердігер дегеннен шығады. Біздегі жол құрылысына тартылған қосалқы мердігерден көп нәрсе жоқ қазір. Қойшы көп болса, қой арам өлетінің кері осы. Қырғы жамау Қостанай Сарыгөл жолына да кінәлі солар болып шықты. Комиссия құрылды. Центр качествен бірге шығып, сол бәр дефектілерді актылай шығардық. 25-ші қазаға шейін мердігер өз есебінен жөндеді. Осы аптада үкімет Нұрлы жол бағдарламасының алғашқы 5 жылдығын қорытындылады. 5 жыл ішінде 3000 шақырымдай республикалық маңызы бар автомобиль жолдары салынған, жаңартылған. Оның ішінде толық аяқталған Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізі, Нұр-Сұлтан Қарағанды, Алматы Талдықорған, Көкшетау Петропавл, Ақтау Бейнеу, Орал Каменка учаскелері. 3,8 000 километрді аяқтау ол 20-шы және 21-шы жылдар аралығында көзделген. Ал облыстық және аудандық жолдарды жаңартуға 590 миллиард теңге бөлінген. Аудан мен ауылды орталықпен жалғайтын 15 000 шақырым жол жөнделіпті. Елбасының үйге дейінгі жол тапсырмасын орындау үшін 2018 жылдан бастап жергілікті жолдарды қаржыландыру ұлғайып, ағымдағы жылы қаржыландыруды көлемі 200 миллиард теңгеден асты. Бұл 4,6 000 километр жолды жөндеуге мүмкіндік берді. Шығыс Қазақстандағы Қытаймен шекаралас жатқан жетаралдың тұрғындары үшін облыс орталығы былай тұрсын, аудан орталығына 7 000 болатын. Нұрлы жол бағдарламасы арқылы 400 миллион теңгедей қаражат бөлініп, жолға асфальт төселіпті. Өскеменнен Ақжарға дейін келу оңай, 12 шақырым мына ауылға жету өте қиын болатын. Таксилер жүрмейді, жолымыз шұңқыр-шұңқыр. Халықтың арман тілегі
мінекі бұйыл іске асты, жолымыз тегіз тақтайдай, ауылымыздың орталығына тұңғыш рез асфальттанды. Бірақ министр айтқан үйге дейінгі жол бағдарламасы Петропавлдық Евгенийге әлі жете қоймаған сыңайлы. Ол әлі күнге дейін үйіне айналма жолмен қатынап жүр. Өйткені жаңбыр жауса, бұл көшеде көлік түгілі аяқ алып жүрудің өзі мұң. Көшенің қақ ортасынан жол аяқталып қалады. Бұл жерден өту мүмкін емес қой. Әкімдіктен көмек болмаған соң тұрғындар өздерінше құрылыс материалдарын тасып жөндегендей болады. Бірақ батпақ болған соң нәтиже жоқ. Ауылдық райондағы жолдардың кейбір сапалары нашар екенін біз білеміз. Сондықтан да қазір уақытта 5 деңгейдегі біздің жаңағы тексеру, оны қадағалау жөндегі әртүрлі деңгейдегі бізде инженерлік жаңағы технадзор, авторский надзор сияқты жаңағы ұйымдар өздерінің жұмыстарын жүргізеді. Одан кейін мынау біздің жаңағы заказчик ретінде біз ол жұмыстарды қадағалаймыз. Сапалы жол салудың бір ғана жолы бар. Ол жемқорлықты тыю. Соңғы 3,5 жыл ішінде Қазавтожол, Қазавтодор және өзге де жолға жауапты мекемелердің 25 қызметкері қаржыны жымқырып жауапқа тартылыпты. Жолдың миллиметр сантиметрінен желінген миллиардтардың машақатын жұрт тартып жүр енді. Ходовка идет, ходовка. Сайклы, она здесь вообще бутыстоват. Қазып қойды, әлі істемей жатыр, қанша болды қазып қойғанда. Жаңбыр жауады, тағы қалады сол. Қазір елімізде автокөлік жолдарының жалпы ұзындығы 85 мың шақырымнан асады. Оның 24 мың шақырымы республикалық, 60 мыңдай шақырымы жергілікті жолдар. Жол салу үлкен саясат, сосын үлкен қаражат. Осыдан 5 жылдай бұрын жыл сайын 200 миллиард теңгеге 2 мың шақырым жол жөнделіп келсе, қазір жыл сайын 4 мың километр жөнделеді. Оған 400 миллиардтай теңге жұмсалады. Бұндай қаражат алып отырып, жолдың сапасы қандай болу керек? Қазіргі уақытта біздің республикалық деңгейдегі жолдардың 80% жақсы және орташа деңгейде деп айтамыз. 12% ғана біздің жолдардың деңгейі қазір уақытта бізде жаңағы нашар деген жолдар бар. Біздің қойып отырған мақсатымыз 25-ші жылы ол жолдардың сапасын 100%-ке келтіру. Жол жөнделмесе неге жөнделмеді дейміз? Жөнделе бастаса неге ұзаққа созылды деп тағы мазасызданамыз. Соңынан салынған жолды сапасыз деп айыптаймыз. Қалай болған күнде де нұрлы жол бағдарламасының алғашқы 5 жылдығын тәмамдадық. Салынған жолдың бағасын жолаушы берер, ал үкімет қаңтардан бастап алдағы 5 жылдықтың шаруасына кірісуде. Бағдарламаның бұл кезеңіне 6 триллион 500 миллиардтай теңге бөлінеді. Қаншасы жолға, қаншасы қалтаға кететін біз білмейміз, бірақ құжат бойынша 10 мың шақырым жол жаңартылып, 40 мыңдай шақырымына жөндеу жүргізілуі тиіс. Шынар Асанқызы, Айбын Құсанбеков, Жетігін. Қолайлы жағдайлар қиындықтар мен мәселелердің арасында жасырынып жүрет депті Альберт Эйнштейн. Ал бізде кей жағдайларда керісінше болып жатады. Қиындықтар мен мәселелердің өздері жасырынып жүреді. Дұрысында жасырып жатады. Елімізде экономикалық өсім бар. Инфляция деңгейі тұрақты. Инвестиция ағыны көлемді. Есептерден естіп жүргеніміз осылай деп ой қорытуға негіз. Бірақ жаһандық ахуалдың да жақсы емес екенін жақсы білмесек те естіп жүрміз. Санкциялар мен сауда нарығындағы текетірестер бізге де өз әсерін тигізері анық. Президенттің арқаны кенге салатын уақыт жоқ деп жүргені де сондықтан. Бұл аптада мемлекет басшысы премьер-министрді қабылдап бір қатар нақты тапсырма берді. Әсіресе тауарлар бағасының қымбаттауына жол бермеуді жүктеді. Әлеуметтік саясат әділетті саясаттың бір көрінісі. Осы және өзге де президентке қатысты ақпараттарды Ақбөпе Бәкір жіп кетізеді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев осы аптада премьер-министрді қабылдады. Асқар Мамин президентке еліміздің әлеуметтік экономикалық ахуалы жөнінде баяндады. Сондай-ақ кездесуде әлеуметтік маңызы бар тауарлар бағасының қымбаттауына жол бермеу үшін қабылданып жатқан шаралар жайында айтылды. Ал президент қабылдауында болған жоғарғы сот төрағасы Жақып Асанов биылғы 9 айда жоғарғы сот қызметінің қорытындылары мен сот жүйесін жетілдіру үшін жүргізілген жұмыстар жөнінде мәлімет берілді. Сондай-ақ судьяларды іріктеу жүйесін жақсарту, бірыңғай сот тәжірибесін қамтамасыз ету, сот төрелігін жаңғырту, соттан тыс татуласу орталықтарын құру, отбасы соттары мен фронт-офистер жайлы атқарылған шаралар туралы баяндады.
Президент халықтың сотқа сенімін арттыру азаматтардың өтініштерін әділ қарау, сот шешімдерінің сапасын жақсарту қажеттігін айтты. Судьялардың жүктемесін азайтуды, сот шешімдерінің сапасына кері әсер ететін оларға қатысы жоқ істерден босатуды тапсырды. Судьялар корпусының құзыретін арттыру жұмыстарын жалғастырудың маңыздылығына да назар аударды. Ал республикалық ардагерлер ұйымының төрағасы Бақтықожа Ізмұхамбетовпен кездесуде президентке республикалық қоғамдық бірлестіктің атқарып жатқан жұмысы туралы баяндалды. Медиация туралы заңға сай қолға алынған дәнекер жобасы бойынша жасалған шаралар жөнінде де мәлімет берілді. Ұйым мен кәсіподақтар федерациясының бірлескен жобалары жайлы айтылды. Мемлекет басшысы ардагерлер туралы заңды тиянақты дайындау, жолдаудан туындайтын мәселелерге ардагерлердің белсенді араласып насихаттауын тапсырды. Президент қабылдауында болған Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы президиумының төрағасы Тимур Құлыбаев қазіргі жұмыс пен алдағы жоспарлар, сондай-ақ кәсіпкерлерді қолдау жөнінде қабылданып жатқан шаралар туралы айтты. Мемлекет басшысы елдегі орта және шағын бизнесті дамытып, кәсіпкерліктің осы категориясы үшін салықтан босату жүйесін тиімді пайдаланудың маңызына баса назар аударып, шағын бизнестің ауқымын арттыру мақсатында ісін жаңа бастаған кәсіпкерлерді жаппай оқытуды ұйымдастыру қажеттігін айтты. Мемлекет басшысы ұлттық қоғамдық сенім кеңесі мүшелерімен де кездесті. Белгілі адвокат Айман Омарова мен азаматтардың құқығын қорғау және осы бағыттағы заңнаманы жетілдіру мәселелері талқыланды. Заңгер қылмыстық кодекстің 130-шы бабының қылмыстық мазмұнын өзгерту және 174-шы бабына түзетулер енгізуді ұсынды. Президент бұл бастама маңызды екенін және кемсітушілікке қарсы заңнама нормаларын енгізгенде шетелдік тәжірибені қолдану қажеттігін айтты. Ал саясаттанушы Данияр Ашымбаевпен кездесіп, сарапшылар қауымдастығы мен жұртшылықты белсенді тарта отырып, мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асырылуына және бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының жұмысына бақылауды күшейту жайындағы ұсыныстарын қарады. Ал қоғам қайраткері Ауыт Мұқымбекпен кездесуде миграция және көші-қон туралы заңнаманы жетілдіру мәселелері көтерілді. Ауыт Мұқыбек президенттің оралман сөзінен бас тартып, оны қандастар деп өзгерту жөніндегі бастамасын қолдайтынын айтты. Осы аптада Қазақстанның халық жазушысы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Әбдіжәміл Нұрпейісов 95 жасқа толды. Мерейтой иесіне елбасы мен президент құттықтау хаттарын жолдады. Нұрсұлтан Назарбаев өзінің құттықтау хатында мерейтой иесін сөз өнерінің сардарына теңеді. Ал президент өз жеделхатында қаламгерді егемен елдің әдебиеті мен мәдениетінің өркендеуіне өлшеусіз үлес қосқан аса көрнекті жазушы, сөз өнерінің патриархы ретінде қадірлейтінін, мақтан ететінін жеткізді. Ал сөз өнерінің сардары барша халыққа мынадай бата берді. Өзіміз қаламгерді ел болып сайланып, Қасым-Жомарт кемелін бәріміз қолдайық. Бәріміз бір тудың астынан табылайық. Ағайын, менің сіздерге беретін бүгінгі батам болсын. Алматы төрінде суреткер қаламгердің құрметіне шығармашылық кеш өтті. Қазақ әдебиетінің асқаралы биігі, ұлттық прозамызды әлемдік деңгейге көтерген жазушы бүгінде ұлт руханиятының абыз ақсақалына айналды. Қан мен тер трилогиясы мен соңғы парыз дилогиясы күллі әдебиетіміздің табысы. Ал бүгін президент ұлттық әдебиетті дамытудағы айрықша еңбегі үшін жазушы Әбдіжәміл Нұрпейісовке жоғары дәрежелі ерекшелік белгісі Қазақстанның еңбек ері атағын беру туралы жарлыққа қол қойды. Осы аптада әлем назары Астанамызға ауды. Нұрсұлтан қаласында атаңызға айналған теннисшілер Рафаэль Надаль мен Новак Джокович бап сынасты. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев матчқа дейін спортшылармен жеке кездесіп, сәттілік және тартысты ойын тіледі. Тиісінше жанкүйерлер арасынан табылып, ойынды тамашалады. Ал ойынға дейін Рафаэль Надаль мен Новак Джокович Ақордада болған еді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 2 жұлдызбен емен жарқын әңгімелесіп, елімізге арнайы келіп, қайырымдылық матчына қатысуға ниет білдіргендер үшін ризашылығын білдірді. Біздегі теннистің дамуына жоғары баға берген Рафаэль Надаль мен Новак Джокович Қасым-Жомарт Тоқаевқа кездесуге мүмкіндік жасағаны және тенниске көрсетіп отырған қолдау үшін алғыстарын айтты. Thank you very much for attending this extremely important event. Бұл қазіргі заманның даңқты теннисшілерінің ойынын Қазақстанда көруге керемет мүмкіндік. Аталған матчтың қайырымдылық мақсатта өтіп отырғаны аса маңызды. Сіздердің Астанамызға келгендеріңіз Қазақстандағы тенниске үлкен қолдау екені даусыз. Балаларға көрсететін шеберлік сабақтарыңыз оларға жақсы үлгі болады және шабыттандырады деп сенемін.
It's a great honor, Mr. President, to be here with you today. Президент Мырза, Қазақстанда тенниске көрсеткен қолдауыңыз үшін алғысымды білдіргім келеді. Біз елдеріңізде теннистің насихатталуына және дамуына өз үлесімізді қосатынымызға қуаныштымыз. Бұл менің Қазақстанға үшінші рет келуім. Әр келген сайын әсем елорданың келбетінен рахаттанамын. Дегенмен бұл жолғы сапарым ерекше. Өткені ғажап Ақорда сарайында өзіңізбен кездесуге мүмкіндік алдым. Бұл аптада хабар агенттігі 24 жылдық туған күнін атап өтті. 1995 жылдың 23 қазанында хабар арнасы құрылып, халыққа алғаш рет жаңаша, бұрын соңды болмаған форматта хабар тарата бастаған. Ширек ғасырда беделді арна мәртебесіне ие болып, әлемнің де, еліміздің де түкпір-түкпірінен жаңалықтар жеткізуде. Қазір хабар агенттігі хабар 24, Қазақ ТВ және ел арна аталатын 4 арнаны бір шаңырақ астына біріктірген үлкен телеотбасы. Агенттіктің Қазақстаннан өзге Ресей, Италия, АҚШ, Германия, Оңтүстік Корея, Қытай, Бельгия елдерінде тілшілер қосыны жұмыс істейді. 24 жылдың ішінде хабар агенттігінің қызметкерлері мен телебағдарламалары ұлттық және халықаралық деңгейдегі түрлі марапаттарға ие болды. Ақпараттық бағдарламалар дирекциясы тілшілерінің жұмыстары Эмми телевизиялық сыйлығының номинанты, Ресейде өткен «Золотой глагол» сайысының бас жүлдесінің иегері. «Город будущего» жастар бағдарламасы Жапонияда өткен халықаралық фестивальде әлемнің үздік 10 жобасына енді. Севастопольдағы халықаралық байқауда хабар агенттігінің бастамасымен түсірілген Бауыржан Момышұлы фильмі тарихи туындылардың ішінде лауреат атанды. Сонымен қатар хабар агенттігі 2016 жылдан бері Европалық хабар тарату одағы қауымдастырылған мүшесі болып табылады. Және Азия Тынық мұхиты хабар тарату одағының ассоциативті мүшесі. Соның арқасында түрлі халықаралық мәдени және спорттық шараларды тарату құқығына иеміз. Соның арқасында Данэлия Төлешова, Ержан Максим сынды дарынды жастарымыздың балалар Евровидениесі байқауына қатысып, қалай өнер көрсеткенін тамашалаудамыз. Айта кететін тағы бір жайт. Қазақстанды әлемге танытып жүрген әнші Димаш Құдайберген қараша айында Жапония астанасы Токиода өтетін ABU TV Song фестивалінде өнер көрсетеді. Ол сәтті де біздің арнадан тамашалай аласыздар. Француз қолбасшысы Наполеон Бонапарттың 400 сарбаздан 4 журналист қауіпті дегені бекер емес. Көк сандықта көп күш бар. Ол идеологияның бірегей құралы. Біз осы тұстан тізгін тарттық. Хабарлықтар амандықтарыңызды тілейді. Ұлттық санамыз жаңғырып, елдігіміз жасай берсін мәңгілік.